Режеп Тайып Ердоған Түркия Республикасының 12-ші президенті болып сайланды. Ол халықтың берген 51,7% дауысымен сайлау додасында жеңіске жетті. Бұл туралы орталық сайлау комиссиясының төрағасы Сади Гювен тілшілерге берген сұхбатында мәлімдеді. Бүкіл Түркия түні бойы сайлау нәтижелерін тағатсыздана күтті. Ал елдің бұқаралық ақпарат құралдары болса, орталық сайлау комиссиясы таратқан мәліметтерді уақытылы жариялап, маңызды хабарлармен бөлісіп отырды. Соңғы ақпарат бойынша Тайып Ердоған Түркияның 81 қаласының 55-сінде айқын басымдықпен жеңіске жетті. Сондай-ақ ол Стамбул мен Анкарадағы жақтастарымен кездесіп, дәстүрлі балкон қонышмасына көтерілді. Елдің бас қаласы Анкарада жеңісін тойлаған Тайып Ердоған мемлекеттік маңызды мәселелерді қозғап, Түркияның алдағы жоспарларымен таныстырды. Ол көпшіліктің алдында өзіне дауыс берген жақтастарының ғана емес, бүкіл 77 миллион халықтың президенті болатындығын айтты. Бұл салтанатты шараға қырғыз мемлекетінің басшысы Алмазбек Атамбаев та қатысып, Ердоған мен бауырлас елді жеңісімен құттықтады. Бүгін ел тарихында есте қалатын айтулы күн. Өйткені біздің халық жасампаз жаңа Түркияның құрылуын бір ауыздан қолдады. Енді елдігіміз бен ынтымағымыз үшін саяси текетіресімізді, өкпемізді артқа тастап, көшбасшы мемлекет құру жолында барлығымыз бірігейік. Ал мен 77 миллион халықтың ортақ президенті болуға және өмір бойы ұлты мен жеріме аянбай қызмет етуге уәде беремін. Тайып Ердоғанның сайлаудағы басты қарсыластары оппозициялық партиялардың атынан түскен Экмелиден Ихсаноғлы сайлаушылардың 38,5% дауысын жинады. Оны елдің оңтүстік және батыс аймағындағы бірқатар қалалар қолдаған. Ал күрдшіл топтың мүддесін қорғаған Селахеддин Демирташқа халықтың 9,8% ғана өз дауысын сеніп тапсырды. Сайлау науқаны барысында мені жан жақты қолдап сенім білдірген саяси партияларға және барлық жақтаушыларыма алғыс білдіремін. Бейресми мәлімет бойынша бізге халықтың 39-40%-ға жуығы дауыс берді. Бұл көрсеткіш сайлау науқаны басталған тұста маған сенімсіздік білдіріп, саясаттан алыс деп баға берген кейбір замандастарыма алайықты жауап болды деп ойлаймын. Және өз атымнан үкімет жетекшісі Тайып Ердоғанды жеңісімен құттықтаймын. Түркияның әр аймағында атқарушы биліктің сайлаудағы жеңісіне орай мерекелік шерулер өтуде. Жергілікті тұрғындар бір-бірлерін құттықтап, қуанышпен тойлап жатыр. Ал орталық сайлау комиссиясының төрағасы Сади Гювен президент сайлауында ешқандай заң бұзушылық тіркелмегенін айтып, ресми қорытынды апта соңына дейін жарияланатынын жеткізді. Ержан Жүніс, Самат Сүлей, Түркиядан.